Кетем да, басынан кірем. Сәлем, құрметті ютуберлер. Бүгін біз біреудің видеосын ютубқа салып, сол арқылы просмотр жинап, ақша табуды үйренеміз. Және еске сала кетем, бұл ең адал түрмен табыс табатын канал, сондықтан да каналға тіркеліп, ең қызықты мәліметтерді жіберіп алмаңыздар. Бұл 100% жұмыс істейтін способ болғаннан кейін лайкты да алдын ала қоя салсаңыздар болады. Мен WhatsApp-қа кіріп қойғам случайно. Тың деп мен жеп қойды. Так, Bandicam деген программаны қосуды мен ұмытып кеттім, как всегда. Ең алдымен YouTube платформасына, YouTube сайтына кіреміз. Енді компьютермен істегендеріңіз дұрыс болады. Одан кейін поисковикке топ деп тереміз, топ. Без разницы, топ music, топ doc, топ деп жазамыз. Топ деп тердік. Енді мына фильтрі дегенді басамыз астындағы. Фильтріні басамыз да. Мына көріп тұрсыздар. Лицензия Creative Commons деген бар. Соны бассақ, біреудің видеоларын алып, өзіңіздің каналыңызға қорқпай сала беретін видеолар шығады. Бірақ кімнен алғаныңызды көрсету керексіз. Одан кейін фильтрін тағы басамыз. По числу просмотров деген басамыз. Сразу миллиондаған просмотр барлар шығады. Алып видеоларын сала беретін. Енді осының ішінен кез келген видеоны алып өзіңіздің каналыңызға саласыз. Және атын оптимизация жасау керек. Атын дұрыс қою керек, описаниясын дұрыс қою керек, бетіндегі шапкасын дұрыс қою керек та, тегтерін дұрыс қою керек. Сөйтіп өзіңіздің каналыңызға саласыз. Сөйтіп ол көрілімге ие бола бастайды. Бірінші кездері аз көрілімге ие болады. Сіз постоянно алып, басқан нелерден осындай видеоларды алып салып отыру керексіз. Және кішкене болсын, 10 000 теңге болсын, рекламаға жұмсау керек, чтобы тезірек просмотр жинап, басқаларға бөлісіп, арғарай алып кететіндей. Не үшін ағылшын тілінде английский теру керек? Өйткені ағылшын тілінде көретін контенттер, шетелдіктер көретін контенттерге YouTube көп ақша береді. Және ода көп адам сөйлейді, сондықтан да ол просмотр тез жинайды. Және каналыңыздың міндетті түрде шапкасы, оформлениясы әдемі болу керек. Мінекей кез келген страницаға кірейін. Мінекей DJ Mashup World деген. Қарасаңыздар, өздерінің шапкасы әдемі, әр видеосын бетінде мынандай жазулары бар, баннерлер әдемі. Хэштегтер дұрыс қойыңыздар, оптимизацияны дұрыс жасаңыздар, сөйтіп сіздің видеоларыңыз көп көрілімге ие болады. Егер де осы видео сіздерге пайдалы болса, лайк қойыңыздар, түк түсінбесеңіз, дизлайк қойыңыздар. Және келесі видеода не көргіңіз келеді, комментарийға міндетті түрде жазыңыздар. Кез келген комментарий таңдап алып, сол туралы түсіретін боламын. Ал ендеше сау болыңыздар. Сен мені ауыртқаннан мен айықпайым, екеуміздің арамызда әлі де лайықтайым. Алға қойдым, енді қайтпайым, сен үшін толықтайым.